Тілсіз жау кез келген уақытта, кез келген адамның үйінде болуы мүмкін. Осындай кезде мүгедектігі бар немесе көзі көрмейтін жандарды қалай қорғай аламыз деген сұрақ туындайды. Павлодарлық төтеншіліктер өрт қауіпсіздігі туралы ақпарат қолжетімді болуы үшін брайль қарпімен жаднамалар дайындап таратты. Тілшіміз айтсын. Сіз ғимараттың екінші қабатында тұрсыз. 7 метр түзу жүріңіз. Он жақта сыртқы. Бұл ғимараттан апаттық шығу жоспары. Бір ғана батырманы басып, оқушылар өрт кезінде қайда қалай бару керектігін біле алады. Әсіресе көзі көрмейтін немесе нашар көретін жандар үшін бұл маңызды. Павлодар қаласының төтенше жағдайлар басқармасы нөмірі 7 арнайы мектеп-интернатына барып, өрт қауіпсіздігі бойынша түсіндірме жұмысын жүргізді. Мақсатымыз балаларға төтенше жағдай кезінде қалай әрекет ету керек екендігін түсіндіру. Оларға арнайы облыстық кітапханамен бірлесіп жаднамалар, одан кейін қысқа 10 бетті брошюра дайындаған болатынбыз. Брошюраның барлық беттері брайль шрифтімен берілген. Сондықтан да оны нашар көретін балалар толықтай өздері ешкімнің көмегінсіз оқи алады. Сонымен қатар жергілікті кәсіпкермен бірлесіп, біз өрт кезіндегі арнайы эвакуациялық жоспарын дайындаған болатынбыз. Ол іштен толықтай жарықтанған, сондықтан да әлдеқайда көзге түсетін болады. Барлық белгілері анық көрсетілген және де дыбыстық сипаттамасы бар. Кездесу барысында алдымен тәрбиеленушілер мен өрт қауіпсіздігіне қатысты викториналық сұрақ-жауап ойыны өтті. Оқушылар сұрақтарға жарыса жауап берді, төтеншеліктер оларға тәттілер сыйлады. Мне понравилась викторина. Маған викторина ұнады. Онда біз өрт қауіпсіздігі бойынша сұрақтарға жауап бердік. Мен көп ақпарат білдім. Өрт кезінде 101-112-ге хабарласу керек. Есік жаққа еңкейіп бару керек. Лифтіні қолдануға болмайды. Тәрбиеленушілерге жарықтандырылған дыбысталған апаттық шығу жоспары таныстырылды. Сондай-ақ брайль қарпімен жазылған өрт қауіпсіздігі бойынша жаднамалар таратылды. Жобаны әзірлеуге арнайы кітапханада атсалысқан. Честно предложили данный проект. Жақында төтеншіліктер бізге жаңа жоба ұсынды. Онда өрт қауіпсіздігі нұсқамасы бәріне, яғни көзі көрмейтін жандарға қолжетімді болғанын қалады. Олар бізге материал беріп, біз оны рельефті нүктелік және ұлғайтылған түрде жасап бердік. Бұл көзі мүлдем көрмейтін және нашар көретін балаларға қолжетімді. Жобаны қолдауды жөн көрдік. У нас получилась многоформатная брошюра. Қаламыздағы нөмірі 7 мектепте көзі көрмейтін және интеллект бұзылыстары бар 180 бала білім алады. Сотрудники департамента по чрезвычайным ситуациям ежегодно проводят с детьми специальной школы-интернат. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері біздің мектепке жиі келіп тұрады. Өрт қауіпсіздігі бойынша нұсқамалық жүргізеді. Биыл форматты өзгертуді жөн санадық. Көзі нашар көретін балаларға брайль қарпімен жазылған жаднамалар таратылды. Оқушылар ақпаратты тыңдап қана қоймай, оны оқып бекіте алады. Закрепить, то есть дети с нарушением зрения, они эти брошюры читают. Айта кетейік, апаттық шығу жоспарын дайындауға жергілікті кәсіпкер қолдау білдірген. Игі істің арқасында арнайы мектеп оқушылары енді өрт кезінде не істеп қайда бару керектігін білетін болады. Самал Қалиқызы, Ерлан Омашев, ертіс ақпарат.